Сіз көріп жүрген балеттің бағыты өзгерді. Бұған дейін сахнадан тек бишілердің ғана өнерін тамашылаған болсаңыз, енді музыканттарды да кезіктіре аласыз. Экспо қонақтары мен Елорда тұрғындары осындай кештің куәсі болды. Астана балет ұжымы «Қиялға бойлау» деп аталатын қойылым арқылы көрерменге ерекше тосын сыйын ұсынды. Астана балет театрына келгеніме бір жыл болды. Осы уақыт аралығында театр труппасына арналған 5 қойылым дайындадық. «Қиялға бойлау» балетін қойылыма Рахманиновтың фортепиано мен оркестрге арналған номері 2-ші концерті түрткі болды. Шын мәнінде бұл ең үздік музыкалық шығармалардың бірі. Осы туындының тарихы мені таң қалдырды. Жалпы балетте композитордың бойындағы қорқыныштарды жеңу мен жетістікке жету жолдары айтылады. Бұл бастама сахнадағы барлық өнерпаздар үшін жаңа тәжірибе болды. Себебі жауапкершілік тек жеке солистке емес, бүтін бір ұжымға артылды. Сондықтан декорацияның арғы бетінде отырған оркестрде, рояльдің пернелерін басқан пианисте, хореографияның үйлесімді үндестігін қамтамасыз етті. Рахманиновтың бұл шығармалары пианист үшін қиын болып саналады. Дегенмен өте керемет музыка. Барлығымыз ұнататын әуен. Классиканы түсінетіндер ғана емес, барлық адам ұйып тыңдайтыны анық. Мен бүгінгі кеште өнер көрсеткеніме өте қуаныштымын. Бұл туындыны алғаш рет орындадым. Мені шақырғанына және осындай мүмкіндік бергеніне театр басшылығына ризашылығымды білдіремін. Балет Сергей Рахманиновтың өмірі жайлы, ал өмір қиындықсыз болмайды. Өнерімен өткенін жеңген музыканттың күресі кез келгенді ойландырмай қоймайды. Лучиано Паваротти. Оның есімі тек классикалық вокалды сүйіп тыңдайтындарға ғана мәлім емес. Себебі ол Италияның атақты тенері. Сондай-ақ ол 20-шы ғасырдағы опера сахнасының аңыз адамы. Өкініштісі сол атақты әншінің өмірден озғанына биыл 10 жыл. Осы атаулы күнге орай Астана операның камералық залында еске алу кеші өтті. Лучиано Паваротти мен үшін әке, ескі дос, нұсқаушы, жол көрсетуші, тәлімгер болды. Біз тығыз шығармашылық байланыста болдық. 100-ден астам концертте өнер көрсеттік. Талай гастрольдік сапарға бірге бардық. Мен ол кезде небәрі 20 жаста болатынмын. Менің арманым орындалды. Бірге дуэт орындадық. Ол менің шығармашылығыма тың серпіліс әкелді. Женішбек Ысманов бала кезінен Лучиано Паваротти-ді тыңдап өсті. Оның бар арманы Италияны бағындыру болатын. Сондай-ақ сүйікті әншісімен кездесуді қалады. Алайда бұл мақсат кеш орындалды. Қырғызстанның талантты әншісі 2009 жылы ғана білімін жетілдіруге барды. Кейін шеберлігін шыңдауға кірісті. Бірақ ол кезде ұлы тенор өмірден өткен еді. Қазіргі таңда Италияда өнерімді жалғастырып келемін. Шетелде әрдайым қиын. Жұмыстың оңай болмайды. Тіл үйренуің керек. Оның дұрыс дыбысталуы бар. Өзіңді жан-жақты дайындаумен жүресің. Мен сырттан келген әнші болғанымен әнді халықтың жүрегіне жеткізуім қажет. Біздің мамандық сонысымен қиын. Бірақ үнемі ізденіс үстінде жүргендіктен болар, еңбегімді бағалап жатады. Қазір әлемнің үздік сахналарында өнер көрсетіп жүрмін. Соның өзі үлкен жетістік. Астаналық тұрғындар мен қонақтар Джупе Верди, Джупе Россини, Де Куртис операларынан ариялар мен дуэттерді тыңдады. Сонымен қатар көрермен назарына Кракамп, Бричальди, Юга, Борн, Де Крешонсоның аспаптық шығармалары ұсынылды. Экспо алаңына ең танымал киноларға жазылған саундтректер орындалды. Бұл шара Италияның ұлттық күні аясында ұйымдастырылды. Мәдени бағдарламада Нелла Сальца ансамблі өнер көрсетті. Олар ең танымал италиялық кернейші Оскар жүлдесін жеңіп алған саундтректерді тыңдарман назарына ұсынды. Бұл бағдарламаны өзім түздім. Концертте орындалған барлық шығарма киноларға арнайы жазылған туындылар. Мен осы салада жүргеніме 30 жылдан асты. Фильмге қажетті әндерді өзім жазамын. Саксофон бұл менің өнерімнің, өмірімнің бір бөлшегі. Себебі жарыққа шығатын әрбір композиция осы аспаптың көмегімен шығады. Екі бірдей Оскар жүлдесін жеңіп алдым. Бұл менің Италия және Америя жұртшылығына танымал саундтректеріме берілген марапат. Ұлттық күннің тосын сыйы 60 минутқа созылды. Танымал топтың өнерін тамашалауға келгендердің қарасы қалың. Бұл кеште көрермен тек шетелдік ансамблінің ғана емес, жергілікті хор ұжымының да өнерін тамашалады. Топтың құрамында 5 өнерпаз бар. Олар фортепиано, саксофон, барабан және үрмелі аспаптарды ойнайды. Концерттік бағдарламаға дайындық өте қысқа мерзімде өтті. Себебі музыканттардың барлығы дерлік кәсіби. Тіпті Астана қалалық филармониясы камералық хорының деңгейі де жоғары екеніне көзім жетті. Ансамбль ұжымы дүниенің 4 бұрышын, 5 құрлықты аралап шыққан. Топ солисі Нелла Сальца түрлі фильмдердегі жүздеген тректердің жазбасына қатысқан. Ал ұлттық күн сахнасында көпшілікке танымал «Өмір тамаша», «Спрут», Америкада болған «Хикая» және басқа да фильмдерге жазылған саундтректер орындалды.